Так, ассалаумалейкум, братжандар, брат қыздар деймін ба, не деймін. Қыздар да бар, мопедист, мотоциклист. Сол себепті тек братжандар десең, қыздар ренжіп қалады деген сияқты ғой. Менің алғашқы мотоциклім, менің арманым былай айтқан кезде КТМ Juke 250. Бұны мен 2020-да электроскутер айдап жүрген кезде ютубтан қарап армандап жүрдім жалпы. Мынау ол кезге қарағанда более свежий. 2017 жылғы характеристикасы былай. Ютубтағы, интернетте қарасаң 21 аттың күші бар. Салмағы примерно 150 килограмм. Басқа не бар айтатын? Андай қыртшат-мұртшат айтып бастарымды ауыртпай ақ қояйын. Сол осы 2 күн болды алғаныма. Бірінші күн кешке алып келдік. Содан кейін камера түсіріп тұр ма? Түсіріп тұр. Бірінші күн алып келген кезде кеште, түнде жұмыс жақта, гараж жақта бір айдап көрдім. Онынан қозғап чуть-чуть үйреніп, сосын дальше үйге айдап кеттім. Жайлап. Светофорда 1-2 рет сөндірдім, қазір видеосын салып қоятын боламын жалпы. Сосын 75-ке шығардым бірінші күні, айдаған күні. Одан кейін екінші күн таңертең шығып қалаға шықтым. Мен одан кейін Рикске шықтым. Рикстің жолында жалпы 127 км/часқа шығарып көрдім. Аллаға шүкір, осындай нәсіп етіп жатқанына. Неше жыл бұрын армандаған затым ғой, КТМ Juke дейтін. Бұл енді китайский емес, австрийский негізгі түпкі тамыры. Бұлар типа BMW-лермен, Yamaha-лармен, Япошкалармен типа бір қатарда тұрған компания ғой, бұл айтқан кезде. Қазір жалпы Индияда, Австрия мен Индия бірге жасап жатыр дегенде жалпы интернетте бар ақпарат. Бірақ нақтысын қараған жоқпын. Бәлкім Китайда сборкасы болатын шығар. Главный австрийский мотоцикл. Бірінші обзорым енді. Бұның алдында электроскутеріме обзор түсірем дедім, ол да қалды. Одан кейін ақ M8 Pro'ға обзор түсірем дедім, ол да қалды. Танкке түсірем деп едім, ол да қалды. Бумерге түсірем деп едім, ол да қалды. Енді мотоциклға түсірмесем ұят болар деп мотоциклға түсіріп атқан жайым бар. Мотоцикл алмағандар пока. Мопедпен жүрген братжандар, жігіттер, қыздар, сіздерге де бұйырсын. Бұдан да жақсы, бұдан да мощный мотоциклдар бұйырсын. Главный ақылмен, мимен айдау керек, бастысы. Әдемі жалпы. Посадкасы енді бұл стрит қой, спорттағыдай. Не емес. Жатып отырмайсың да. Но сонда да енді бірінші мотоциклым, бірінші рет айдап көріп жатырмын. Сонда да былай отырған кезде қолың былай отырған кезде қолың талады екен по-любому. Сол үшін мынаны бакты аяқпен былай құшақтаған ыңғайлы екен де. Аяқпен құшақтап аласың. Екі аяғыңмен. Сонда қолға нагрузка аз түседі. Ал егер олай былай отыратын болсаң, аяқты құшақтамай, бакты құшақтамай, күштің бәрі, нагрузканың бәрі қолға келеді да. Мына алақанға келеді. И потом біраз айдасаң алақаның, қолың талады, шыны керек. Осы жалпы толық нұсқа жалпы ютубқа салатын болам былай. Толық нұсқа дегенде жалпы тиктокқа да салынады ғой. В основном ұзақ видеолар ютубтан қарайды ғой көбісі. Тиктокта тек қысқа видео деген сияқты. Осы бұйырса тиктокқа
ютубка тіркеп қойыңыздар. Алла қаласа мықты контенттер түсіреміз, путешествие түсіреміз. Менде әлі видеолар жетеді жалпы негізі. Honda Forza Maxi скутер бар, оны Ералдан алып келдік. Оны салу керек бұйырса. Одан кейін Бозжыраға барып келгеніміз бар. Көп бұйырса N-Max келе жатыр біздің балдарға. 2 N-Max келе жатыр. Ол N-Max-тарды бұйырса айдап обзор түсіретін боламын. В общем, осы Джиги. КТМ Дюк 250 куб. Берекелі болсын бұйырса. Мотоцикл жоқтарға, армандап жүрген жігіттерге, қыздарға жұғысты болсын.